Қазақстандағы тас жолдардың 27% ақылы болады. 2019 жылға дейін ойдым-ойдым жолдар қалпына келтіріліп, күрмеуі көп мәселе шешімін табады. Ол үшін елімізге зәкірлік инвесторлар тарту көзделіп отыр. Бұл елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарында нақты көрсетілген. Астана Щучи еліміздегі алғашқы ақылы жол. 4 жыл бұрын бұл бағытпен қатынау қиямет еді, қазір көлік иелері оның арақатын көріп жүр. Көкшенің кереметіне апарар учаскемен жүруден алынатын ақы бірден бюджетке түседі. Тас жолдың кейбір шұрық тесігі осы қаражат есебінен бүтінделеді. Елорда Бурабай тас жолының тарифтеріне тоқталсақ, екі ортада әрлі-бері көлікпен қатынайтындар шақырымына 1 теңге төлейді. Астанадан Щучиге дейін 211 шақырым. Бұл қашықтық үшін жеңіл көлік иелері 200, автобус жүргізушілері 2100-ден 3100 теңгеге дейін, ал жүк көліктерін тізгіндегендер 4200-ден 5200 теңгеге дейін жолақысын беруі міндетті. Приятно ездить по такой дороге. Мынадай жолдарда жүру бір ғанибет. Тозығы жеткен учаскелерді бірден қалпына келтіріп жатады. Ол үшін ақша төлеуде артық етпейді. Бұған үйрендік қой енді. Ақшасын төлегеніне сай качествосы болу керек. Качествосы жақсы болса, халық ренжімейді. Едеш, отдыхаешь. Прекрасный город. Келер жылы Қазақстанда тағы екі күре жолмен жүру үшін ақы алынады. Бұл Астана Теміртау және Алматы Қапшағай бағыттары. Бұдан бөлек 5400 шақырым жолда ақылы қылу үшін қазір жобалау жұмыстары жүріп жатыр. Олардың құрылысы 2018 жылы басталады. Ол үшін Еуразиялық даму банкінен қарыз алып, инвесторлар тартамыз. В апреле мы приглашали потенциальных инвесторов. Біз ақылы жолдарды енгізу бойынша сәуір айында инвесторлармен кездестік. Олардың арасында неміс, түрік, ресей компаниялары бар. Жобаларды мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асыру мүмкіндігін де қарастырдық. Жалпы ақы алу жүйесі көптеген өркениетті елдерде енгізілген. Тәжірибе көрсетіп отырғандай жүйенің арқасында жол көлік оқиғаларының саны біршама азайған. Нұрлы жол бағдарламасының арқасында еліміздегі тас жолдардың 27% 2019 жылдан ақылы болады. Бұл шамамен 6000 шақырым. Осайша күре жылдың күрмеу шешілмек. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Дәурен Үмбеталиев және Әнуар Тәуекелев. Хабар 24.